Сәлем, достар! Бүгінгі видеода мен сіздерге галереямды көрсететін боламын. Менің галереямда аз фото бар, но сонда да сіздерге көрсетуге тырысамын фотоларымды. Яғни қазір біз галереяға кіреміз. Міне, менде қазір басынан бастап көрсетіп шығайын. Ең бірінші осы фотоны скачать еткенмін. Достар, айтпақшы, сіздерге бір жаңалық айта кетейін. Мен Телеграмда осындай фотоларды бесплатно беремін. Бұл фотоларды менен, мен Телеграм арқылы алсаңыздар болады. Яғни мен разный басқа да модный фотолар көрсетіп беретін боламын сіздерге. Сол мен Телеграмнан сол фотоларды алсаңыздар болады. Менде осындай фотолар бар: ава, ава бар, обой бар. Менен сөйтіп Телеграмнан скачать етіп алсаңыздар болады. Ай, бұл керек емес, просто жай. Мынау волейбол. Волейбол жақсы көретіндерге, мен өзім волейбол жақсы көрген соң, авама қоямын осындай волейболдың нелерін и обойға қоямын. Волейбол жақсы көретіндерге арналған обой, ава болады. И мынандай мысық жақсы көретіндерге осындай. Потом подругаларға арналған мынау да, мынау аваға арналған, мынау тоже, мынау жай обойға арналған, мынау да. TTP осы. Короче, бұл да обойға арналған, аваға да қойсаңыздар болады. И потом мынандай бір фотоны скачать ете салғам. Бұл фотоларды менен алғыларыңыз келсе, менің Телеграмда бар бесплатный фотолар. Бұл видео керек емес. Короче, осындай фотолар, менде әртүрлі фотолар бар. Егер мен осындай обой, ава алғыларыңыз келсе, менің Телеграмнан кіріп, бесплатно ала аласыздар. Всем пока! Менің кеңесім сіздерге ұнады деген ойдамын. Және де бұл видео сіздерге ұнаса, міндетті түрде подписаться етіп, қасындағы қоңырауды басып кетіңіздер. Және де бұл видеоға обязательно лайк басып кетіңіздер. Ал бәріңізге сау сау.